Бүгін қала әкімі Бақытжан Сағынтаев Нұр Отан партиясында арызын арқалаған халықты кезекті рет қабылдады. Кездесуге кезек күткен елдің арасында ұсыныс айтушылар саны көп. Мәселен, қоғам белсендісі Ербол Егенбердиев мүмкіндігі шектеулі жандар үшін оңалту орталығын құру туралы ой айтты. Ал кәсіпкер Қанат Өмірзақов әкімдікпен қауіпсіздікті және сандық жобаларды бірлесіп жасауға үмітті. Жалпы қабылдауға келгендерге заң шеңберінде көмек көрсетіледі. Кездесуде тұрғын үй беру, ескі үйлерді сүру мәселелері көтерілді.